Ең белі бедей әсерлерден біз әлбетті ке бірінші ақылымызға келгені Осман Ақчо 1899 сенесі Ненке Жан ғаным түрбесі деген хикайы Осман Ақчо құрақылының ә, хикайысы әсасында, веревайетлер ә, Умер Ипчи бөлі бір пьеса яза Ненке Жан деген. Ве ә, о пьеса 1926 жылы ә, Қырым Татар қойыла. Ә, балабам бір ә, не дейм сайғы қазана айты бар қазана алғышлар қазана ә, романовларың қорантасына айт марина романова қырымға келген вақында о ницада доған да оларын ницада да бір сарайлары ве ә, қырымда да сарайлары ола ве ә, қырымда сарайына бір раатланмаға келген вақында белкі бұ ерлі қалқтан яда, не білмейм ерлі қылауызлардан бір әфсәне әште ненке жанқаным аққында ве ә, ә, Ода бір elyozma kitob yapa 1926 to'qqiz yuz yigirma oltinchi senisi chiqadi rivotlarda ватан ақайына садақаты көстерлі. Белкім шуның үшінде 1922 йылы Дарул Малимын қызлары өзлеріне бір ә, мәжімуа чықарған бақында, әлі әзіма ол о әлі әзіма ады ненке жан етіп ә, ә, алалар. Бе ондан сон, белкі де шо Осман Ақчоқырақылың әсерінден сон, бір чоқ ханилер біле задеканлар, бар өзілерінің қызларына ненкежан деп қойғандар ат мәселен мына исмаил Муфтизаденің торыны ненкежан ханым басникова